Аннёнгасайо, салем, достар, сіздермен мен Асель және Кимчи ТВ. Және бүгінгі 6-ші сабақта, алдыңғы 5-ші сабақтың жалғасы ретінде септіктерді ары-қарай жалғастыратын боламыз. Достар, негізі корей тілінде де септіктер бар, қазақ және орыс тіліндегі сияқты, бірақ орыс тіліне қарағанда кішкене көбірек. Қазір сіздерге септіктердің тізімін жазып көрсетейін, барлығын жазып отырыңыздар, кейін рет-ретімен өтетін боламыз. Бірінші айтатын екі септік, ол алдыңғы сабақта айтқан екі септіктің жалғауы еді, атау септік және выделительный, яғни нұсқағыш септіктердің жалғауы қандай еді? Естеріңізге түсіріңіздер. Енді айтып түсіндірейін, я бірінші атау септігі алдыңғы 5-ші сабақта өткен имени дельный падеж кім не деген сұраққа жауап береді және ондағы мынау и-га деген жалғаулар жалғанатын еді. Екінші ол да алдыңғы сабақта өткен нұсқағыш, яғни выделительный падеж, ол мында кім не деген сұраққа жауап береді, бірақ ын-нын деген жалғаулары жалғанатын еді. Үшінші мында табыс септігінің жалғауы, яғни винительный падеж, кімді нені деген сұраққа жауап беретін еді қазақ тілінде. Ал кәріс тілінде ыл-рыл деген жалғаулар жалғанаты екен. Төртінші барыс септігі, яғни дательный падеж, кімге неге деген сұраққа жауап береді. Ал кәріс тілінде еге және ханте деген жалғаулар жалғанады. Бесінші шығыс септігі, яғни противоположный дательному падежу, кімнен неден деген сұраққа жауап береді, бірақ ол кәріс тілінде көп сөйлем барысында қолданбайтындықтан мен сіздерге ең негізгі дегендерді ғана айтып түсіндіретін боламын. Алтыншы творительный падеж кіммен деген сұраққа жауап береді, рол жалғау жалғанады. Жетінші притяжательный падеж кімдікі деген сұраққа жауап береді, уй деген жалғау жалғанады. Сегізінші біреуді шақырғанда, яғни звательный падеж, а я деген жалғаулар жалғанады. Тоғызыншы предложный падеж септіктер, яғни жалғаулар қиындау, бірақ барлығына жеке-жеке тоқталып қысқа нұсқа етіп түсіндіруге тырысамын. Мен не себепті бұларды маңызды грамматикалар деп айтып жатырмын, бәріміз білетіндей септіктер тек зат есімге жалғанады, яғни жалғаулары кәріс тілінде де сөйлем барысында сөз қандай сұраққа жауап беріп тұрса, мағынасына қарай сол септік жалғауын жалғайтын боламыз. Міне достар, қарап тұрсаңыздар, мен дереу 3-тен бастап кеттім. Не себепті? Себебі 1-ші, 2-ші септіктер алдыңғы 5-ші сабақта жазылып айтылған болады. 3-ші септік, яғни табыс септігінен бастасақ, кімді нені деген сұраққа жауап береді қазақ тілінде, ал кәріс тілінде ыл, рыл деген жалғау жалғанады. Не себепті мен мұнда әріпін үл деп айтып жатырмын. Егер көрмеген болсаңыздар, патшим тақырыбын қайталап көрсеңіздер болады, сол кезде түсінетін боласыздар. Қай кезде үл, қай кезде үл жалғау жалғанады? Бірінші, егер сөз дауыссызға аяқталса, яғни патшимге аяқталса, мұндағы үл жалғауы жалғанады екен. Усан, яғни усан деген сөзге қосымша үл жалғау жалғап тұрмыз. Не себепті? Себеп мұндағы мынау тұрған не әріпі, бұл дауыссыз. Сол себепті мұндағы үл жалғауы жалғанады. Себебі сөз соңында сөз дауыссызға аяқталып тұр. Усан қосу үл. Усан үл зонтикті, яғни қол шатырды дегенге ді-ді деген жалғаулар жалғанып тұр. Келесі екінші мысал, сон қосу үл. Неге? Себебі мұнда да не әріпі дауыссыз. Сол себепті мұндағы ыл жалғауы жалғанып тұр. Себебі сөз бұл жерде де ны әріпіне, яғни дауысызға аяқталып тұрсында сон ыл қолды деген сөз. Сөйлеммен мысал келтіретін болсақ, чонын чегіл ісімнида мен кітапты оқимын деген сөйлем жазып қойыңыздар қасына аудармасымен. Бұл жерде чонын мен чек ыл, чек дегеніміз не еді кітап, чек ыл дегенге ыл жалғауы жалғанып тұр. Себебі мұндағы әріпі дауыссыз. Келесі сөйлем пап үл мұқсым неда, тамақты жеймін. Пап үл тамақ, себебі бұл жерде де п әріпі дауыссыз. Тез және түсініксіз жазып жатқаныма айыптамайсыздар. Егер түсініксіз болып жатса, маған жазсаңыздар болады, айтып түсіндіретін боламын. Немесе комментарияға жазып өтсеңіздер, барлығын қарастыратын боламыз. Табыс септігінің екінші жағдайы, яғни мұндағы рыл жалғауы қай кезде жалғанады. Егер сөз дауыстыға аяқталса, рыл жалғауы жалғанады екен. Яғни мұндағы рылды жалғаймыз, егер сөз дауыстыға аяқталып тұрса. Мысал келтіретін болсақ, мұнда нальши деген сөзге рыл жалғауы жалғап тұрмыз. Не себепті? Себебі мұндағы и әріпі дауысты.
сол себепті рөл жалғауын жалғап тұрмыз. Сонда нөлші рөл ауа райын деген сөз болады, нені деген сұраққа жауап береді. Екінші, сагуа рөл, яғни сагуа деген не еді, алма. Сол сагуа деген сөзге рөл жалғауын не себепті жалғап тұрмыз? Себебі мұндағы а сөзде дауысты. Сол себепті сагуа рөл, яғни алма нөл болады. Сөйлеммен мысал келтіретін болсақ, чоның босы рөл дәмінеда, яғни мен автобусқа мінемін. Бұл жердегі босы, яғни автобус дегенде, мынау рөл жалғау жалғап тұр, не дейді? Себебі мұндағы әріпті ол да дауысты, сол себепті рөл жалғауын жалғаймыз. Төртінші деп жалғастырып тұрмын, себебі бір мен екіні тағы да қайталап өтейін, алдыңғы сабақта өткен болатынбыз. Төртінші септік барыс септігі кімге, неге деген сұраққа жауап береді, еге және ханте деген жалғаулар жалғанады. Бұл септіктің жалғаулары оңайырақ, яғни қай кезде қай жалғау жалғанады деп ойымдамасаңыздар болады. Біріншісі еге жалғауын айтып өтейін. Еге жалғауы жазу барысында, яғни письменный стильде, немесе официалды, яғни вежливый стильде көбірек жазылып айтылады. Мысал келтіріп айтатын болсам, омма еге, яғни мамаға. Онда омма деген ана деген сөз, оған еге жалғау жалғанды мамаға деген сөз шықты. Сөйлеммен мысал келтіретін болсақ, чоның чингуэге имейрін понэйо, яғни мен досыма имейлді жаздым, яғни я отправил другу электронное письмо деген сияқты. Достар, еге және хантэнің екінші жағдай, яғни қай кезде мұндағы хантэ жалғауы жалғанады, сондайды бөлдей. Хантэ жалғауы тек сөйлеу барысында, яғни в устной речи көп қолданылады, көп жалғанады. Мысалы, жаңағы сөйлемді мысал ретінде келтіріп өтетін болсақ, ешқандай айырмашылығы жоқ. Чоның чингу ханте имейрі пунэйо, яғни бұл да дәл солай аударылады, ешқандай өзгересі жоқ. Тек осылай сөйлеу барысында оңай айтылу үшін чингу ханте, яғни чингу еге дейміз, чингу ханте деп сөйлеу барысында жалғасақ болғаны. Бұл да мен досыма имейлді жаздым, я отправляю электронное письмо другу деп аударылып отыр. Бесінші достар, олар барыс септігіне қарама-қайшы шығыс септігі, яғни кімге неге деген сұраққа емес, кімнен неден деген сұраққа жауап береді. Барыс септігі сияқты еге және ханте жалғауларына ұқсас, еге со және ханте со. Еге со дегеніміз официалды түрде, яғни официалды жазбаларда жазылатын жалғау түрі болып табылады. Ұмытпаймыз, кімнен неден деген сұраққа жауап береді. Мысалы, ол да барыс септігіне ұқсас, мұндағы еге со жазу барысында, яғни официалды түрлерде жазылады, жалғанады. Ал ханте сол керісінше қарапайым стильде сөйлеу барысында айтылатын, жалғанатын жалғау түрі. Жеке-жеке сөзге жалғамай қояйын, себебі жаңағы айтқан барыс септігіне ұқсас дедім. Жайғана еге со, ханте со деген со жалғауларын жалғасақ болғаны. Сөйлеммен мысал келтіретін болсақ, чоның чингу еге со санмурыл подасойо, яғни мен досымнан сыйлық алдым. Бұл жердегі мынау чингу деген сөзге еге со жалғауы жалғанып тұр болды және кімнен, неден, кімнен деген сұраққа жауап беріп тұр. Бұның орнына мынау еге со дегеннің орнына ханте со деп жазсаңыздар да айтсаңыздар да болады, яғни ханте со қалай еді, тек сөйлеу барысында қарапайым стильде айтылатын жалғау түрі. Яғни чоның чингу ханте со санмурул подасойо деп айтсақ та болады. Достар, көмектес септігі, яғни кіммен немен деген сұраққа жауап береді, ы және ро жалғауы жалғанады. Қай кезде мұнда о жалғанады, қай кезде ро жалғауы жалғанатынын айтып түсіндірейін. Егер сөз почемле, яғни дауыссызға аяқталса, мұндағы ы жалғау жалғанады, ал егер де сөз дауыстыға аяқталса, мұндағы ро жалғауы жалғанады екен. Сөйлеммен мысал келтіріп кетейін. И иджаның наму ро мандыл осойо, яғни бұл орындық ағаштан жасалған. Бұл жерде қараңыздар, наму деген сөзге мұндағы ро жалғау жалғанып тұр. Не себепті? Себебі мұндағы бұл әріпі дауысты еді, сол себепті осындағы ро жалғауы мұнда дауыстыға аяқталып тұрса жалғанады екен. Келсінше, мұнда наму деген сөздің орнына дауысызға аяқталып тұрған зат есім тұрса, онда ро емес, ы жалғауы жалғанушы еді. Келесі достар, мен алдыңғы айтқан көмектес септігі кіммен немен деген жалғаудың жалғасы ретінде айтып өтсем, совместный падеж, яғни с кем деген сұраққа жауап береді. Гуа және уа жалғаулары жалғанады. Егер сөз дауыссызға аяқталса, яғни падчимге аяқталса, мұндағы
гуа яғни жалғау жалғанады гуа деп гуа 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 деп айтылады немесе сөз дауыстыға аяқталса керісінше уа жалғау жалғанатын болады мысал келтіріп өтейін каджокка яғни отбасымен каджок дегеніміз отбасы деген бұл неге жаңағы мен айтқан алтыншы жалғауға ұқсас деп едім себебі бұлар сол жалғаудың жалғасы ретінде келеді яғни көбіне одушевленный яғни тірі адамдарға сияқты айтылатын тірі жандарға айтылатын жалғау түрі болып табылады келесі достар сегізінші жалғау септік түрі болады придержательный яғни чей кого кімдікі деген сұраққа жауап береді бұндағы и жалғау жалғанады бұл жерде и деп емес бірақ е деп оқылып кетеді мен алдын алфавит айтқан кезде осы жалғауды айтқан болатынмын и деп оқып жатады көбісі бірақ негізі е деп те оқылатын кездері болады осы жағдай яғни е деп оқылу түрі яғни мұнда үй емес е деп оқылып кетеді мысал ретінде айтатын болсақ омоние кабан яғни анамның сумкасы анамның сөмкесі сонсоңниме мұғалімдікі яғни сонсоңниме мұғалімдікі деген кімдікі деген сұраққа жауап беріп тұрады яғни қарап тұрсаңыздар бұл оңай қиын емес дауыссызға дауыстыға аяқталуға қарамайды тек осы бір жалғау жалғанады бірақ үй емес е деп оқылады қиын болып кетті деп қиналып отырған шығарсыздар бірақ кішкене қалды бірақ бұл да оңай тоғызыншы яғни звательный падеж а яғни біреуді шақырғанда шақырғымыз келгенде жалғанатын жалғау түрі а жалғауы қай кезде жалғанады егер сөз подчинге яғни дауыссызға аяқталса мұндағы а жалғанады мысалы соджин а яғни соджин деп шақырып тұр соджин а яғни драмада соджин а деп а қосып айтады ғой есімдерге сол сияқты а жалғауын жаласақ шақырғандай жалғау жаланады келесі менжина пап могосо яғни менжин ты поела деген сөз егер сөз дауыстыға аяқталса мұндағы я жалғау жаланады мысалы марина я дауыстыға аяқталып тұр мұндағы а қандай еді дауысты және чингу бұл жердегі де у әріпі де дауысты сол себепті я жалғауы жалғанады марина я яғни марина деп шақырғанда және чингу я досым деп шақырған кезде осы я жалғауы жалғанады қарап тұрғандарыңыздай қиын емес жазып алсаңыздар болды яғни а я а дауыссыз кезде ал я дауыстыға аяқталса жалғанады достар міне соңғысы қалды яғни предложный падеж о ком о чем кімде неде кім жайлы осы сұрақтарға жауап беріп тұрса е те хе немесе сол жалғаулар жалғанады яғни сөйлем ретінде мысал келтіретін болсақ наль се де хе со яғни мен ауа райы жайында жаздым деген сияқты екінші сөйлемді жайырақ айтуға тырысамын имун же е мұндағы жалғау дэхэ отта джэ сонга кио яғни бұл проблема жайында не ойлайсыз деген сөйлем болып тұр е зат есімге жалғанып кетеді мұндағы э сосын бөлек дэхэ немесе дэхэ со жалғаулары жалғанады осындағы кім жайлы не жайлы деп деген сұрақтарға жауап берсе осы жалғауларды жазып қойсақ болғаны міне достар екі сабаққа жалғасқан септіктер тақырыбы аяқталды көп қой қалай оқимын қалай жаттаймын деп қиналмасаңыздар да болады менде бәрін толықтай жаттамағанмын тек жазу барысында оқу барысында көп кездесетін кезде жаттап аласыздар бірақ міндетті түрде жаттауға оңай болатындай оқуға оңай болатындай етіп міндетті түрде дәптерге жазып отырыңыздар әр ереженің астына өзіңіз де мысал ретінде жазып көріп жүріңіздер кәріс тілі бойынша кітаптар басқа да дәптерлер топикке арналған кітаптар сияқты кітапшалар мен дәптерлерді алып оқып жүріңіздер сабақ пайдалы болды деген сенімдемін келесі сабақтарды да жіберіп алмаңыздар менімен болғандарыңызға рахмет келесі кездескенше аньяң